виртуалдылыққа арналған браузер Samsung көзілдірігі үшін VR бағдарламасы жасалды. Толыққанды бір экран, смартфонды жайып оны планшетке айналдыруға болады. Жаңа жылдық шамдар Wi-Fi таралымына кедергі, мерекеге қатысты қызықты оқиғалар. Армысыздар, бұл Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды виртуалды браузер туралы ақпардан бастаймыз. Виртуалды шынайлық аяғына нақты тұрып келеді. Samsung қазірдің өзінде Samsung Gear VR көзілдірігінің тұтынушыларға арналған үлгісін сатылымға шығарды. Және аталған гаджетке арналған браузер пайда болған. Виртуалды шынайлықты шарлау үшін Samsung интернет аталатын жаңа браузер қолданысқа енгізілді. Бағдарламаны Oculus Store-дың бетінен жүктей аласыз. Гаджетті басқару үшін дыбыстық командаларды қолдану керек. Немесе көзілдіріктің бүйіріндегі трекпадты пайдаға жаратуға болады. Басқа да басқару құралдары мен тәсілдері бар екенін айту керек. Соның бірі Gaze Mode. Мысалы, парақшаның бет белгісін қосу үшін белгілі нүктеге көз тоқтату керек. Бірақ оны да дыбыстық командамен немесе трекпадпен растауға тура келеді. Әрине, басқа браузерлердегідей күрделі серфинг жасау мүмкін емес. Қайткенде де VR контент аз. Әзірге Google панорамасы мен YouTube-тің 360 градустық видеосымен шектелуге тура келеді. Осы бастан фаблет сөзі басқа мағынада қолданылуы мүмкін. Samsung гибридті құрылғыға қатысты патентке өтініш берген. Бұл планшеттің экранындай алып смартфондар емес. Керісінше, әпсәтте планшетке айналатын смартфон. Оңтүстік корейлік корпорация осылайша айды аспаннан бірақ шығарды. Бұл Project Valley аясында жүзеге асатын жоба. Samsung өкілдерінің қолындағы құжатта екі дисплейлі смартфон жайлы айтылады. Егер құрылғыны жайып жіберіп, екі дисплейді қосса, толыққанды бір экранға қол жеткізуге болады екен. Яғни смартфон планшетке айналып шыға келеді. Құрастырушылардың көбі иілгіш немесе жиналмалы экрандар шығарып жатса, Samsung бәрін шаңғап тұрды. Енді жобаның жүзеге асқанын күту керек. Алпыс мыңға бағаланған Nokia. Бұл жолы аукционда сатылған ұялы телефон жайлы емес, Фин компаниясының жаңа өнертабысы жайлы айтамыз. Nokia кәсіби бейне операторларға арналған виртуалды шынайылық камерасын таныстырды. Озы бұл бірнеше кең бұрышты, объективтен тұратын сферикалық камера. Мұндағы әрбір матрица 2К сапасындағы бейне түсіруге қауқарлы, ал барлық мәлімет 500 гигабайт SSD-ге жазылады. Жинақтаушыға 45 минуттық сферикалық бейне сыйып кетеді екен. Біз виртуалды шынайылық камерасын шығарғалдық. Бұл виртуалдылыққа қатысты тәжірибе жинақтауға арналған құрылғы атанады. Камера 60 000 долларға бағаланғанымен Озоның аксессуарлары арзан емес. Мәселен, док станция 1500 доллар тұрады. Алдын ала тапсырыс берсеңіз, 5000 доллар төлейсіз. Қала көшелері жаңа жылдық мерекеге сай безендірілген сайын Wi-Fi сигналдың да сапасы төмендей береді екен. Бұған сену қиын, бірақ Британияның Ofcom аталатын телекоммуникация саласындағы қадағалаушы орган мамандары зерттеу жүргізіп, осындай тоқтамға келген. Анықталғандай жаңа жылдық гирлянда шамдар Wi-Fi таралымына кері әсер етеді. Үй жағдайында радио немесе шағын толқында пештердің де Wi-Fi-ға әсері бар екенін ұмытпаған абзал. Осыны ескерген Британия ведомствосы арнайы бағдарлама әзірлеген. Ofcom Wi-Fi Checker роутерден тараған жиілікті басқа құрылғыларға жеткізудің тиімді жолдарын ұсынады. Арнайы бағдарлама сигналдың сапасына байланысты роутердің нүктесін анықтап береді. Немесе кабель арқылы қосылуды ұсынады. Мүмкін бұның да өзіндік артықшылықтары бар шығар. Мереке қарсаңында интернет парақшаларды ақтарып қайтеміз. Одан да отбасы мүшелерімен бас қосып, бір-бірімізді әлеуметтік желіде емес, дастархан басында құттықтаған жөн болар. Күн сайын назарларыңызға жоғары технология мен тұтынушылық электроника жайында қызықты жаңалықтарды ұсынамыз. Ол үшін 24KZ арнасын қарап, әлеуметтік желідегі парақшаларымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі көріскенше, күн жақсы.